Жамбыл облысында қылмыстық топ мүшелері 600-ға балтын ұрлап кетті. Қазір ұрлауға қатысы барлар құрықталды. Олардан кем мен тастарды өндеуге арналған арнайы жабдық, алтын қаражат, сондай-ақ 9 атыс қаруы мен 1000-нан астам оқ-дәрі тәркіленді. Сонымен қатар Қаракөз карьерінің аумағында заңсыз кен іздеушілердің 2 бригадасы ұсталды. 17 адам заңсыз кен өндіріп шахталарға кірген. Олардың бәрі әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Айта кетейік, биыл бірнеше өңірінде құрамында алтыны бар материалдарды қайта өндеу бойынша 19 заңсыз цех жойылды. Ондаған тонна кен тәркіленді.